Қыз-келіншектердің саяси мүмкіндіктері артпақ. Петропавлда елдердің саяси көшбасшылығы мектебі ашылды. Мектеп жұмысы елдердің басқару және бәсекеге қабілеттілік дағдыларын дамытуға бағытталған. Осы ретте арнайы тренингтер өтеді. Бүгінде елде саясаттағы қыз-келіншектердің санын арттыруға ерекше көңіл бөлінуде. Мақсатты жүзеге асыру үшін республикалық деңгейдегі әйелдер күштері альянсы осындай мектептер ашуды жөн көрген. Қазіргі уақытта Қазақстанның заңнамасы бойынша әйелдерге өте жақсы мүмкіндіктер беріліп жатыр. 30% саяси партиялардан депутат болуға мүмкіндік бар. Біз Солтүстік Қазақстан облысын әйелдер күштер альянсы мектеп ашып жатырмыз. Ол мектептің негізгі мақсаты әйелдерді әкімшілік, мемлекеттік, саяси қызметтерде башлық жұмысты атқаруға байланысты. Айта кетейік, мұндай мектептер еліміздің барлық өңірлерінде ашылуда. Ал алдағы уақытта аудандарда да өз жұмысын бастамақ. Облыс орталығындағы ұйымға қоғам белсендісі Гүлбақша Мұсабаева жетекшілік етеді. Мектепте екі деңгей бойынша білім алуға болады. Біріншісі, яғни стандартты пакетке кіретін тренинг 10 сағаттан тұрады. Екінші сатыдағы бағыт кәсіптілік. Осы деңгейде оқып тоқығысы келген нәзік жандылардың міндетті түрде жоғары білімі болуы тиіс. Тренингтерді саяси салада білімі бар, тәжірибелі әрі танымал мамандар өткізеді. Қазіргі уақытта біздің қоғамда, біздің мемлекетте көбіне әлеуметтік мәселелерді шешу керек. Ер адамдар саясатпен және экономикамен айналысады. Әйел ана болғандықтан көбіне әлеуметтік жағынан қоғамға, азаматтарға көмек жасайды. Сондықтан әрине әйелдерге қошбасшылық беру керек. Әйелдер көбіне министр болса, депутаттар болса, басқару қызметті атқарса, олар әлеуметтік мәселелерді отбасыға, балаларға, студенттерге, қоғамға шешуге көмектеседі. Әйелдердің саяси көшбасшылық мектебіне қатысуға 20-дан астам нәзік жанды ниет білдірген. Олар іскер әйелдер қауымдастығының мүшелері, мемлекеттік қызметшілер мен кәсіпкерлер. Алина Цимбл іскер келіншек, 16 жыл бойы сән саласында еңбек етеді. Соңғы уақытта қоғам өміріне белсенді атсалысып жүр. Білімді, білікті кәсіпкер ретінде айтарым, қазіргі заманда бір орында тұралап қалмау қажет дейді. Это очень познавательно на самом деле для нас, для женщин. Күн санап өзгеріп жатқан өмірде біліміңді кеңейтіп, шеберлігіңді арттыру қажет. Бұл мектепке мен саяси білімімді жетілдіру үшін келдім. Көп дүние үйренемін деген сенімдемін. Бүгінде нәзік жандылар тек үйдің шаруасын дөңгелетіп қана қоймай, қоғамға да пайда тигізулері керек деп санаймын. Тренинг соңында түлектерге әйелдердің саяси көшбасшылығы мектебі курсын сәтті аяқтаған үшін сертификаттар табыс етіледі. Дана Сәлімқызы, Ринат Шамшудинов, НТРК.